денсаулығы жоқ шал мен кемпір де бір квадрат метрге 2-3 бақыр қи, 2-3 бақыр су құя алады ғой. Мына жапондарда 1 метр квадрат 80-ші жылдары лекциядан естігенім, 1 метр квадрат жерге жер бір светной телевизордың құнымен тең екен. А бізде ол кезде светной телевизор 80-ші жылдары кегенде жоқ болатын. Сонда олар жаңағы жапондардың жоғары қарай, төмен қарай соғатындығы жердің қымбаттығынан екен. Сонда біз осындай кең далалы әр үйде 25 сотық жер деген болып атқанда біз соны қолданбаймыз. Содан мен жапондай бола алмаспыз, бірақ мен Жапонияны содан кейін интересоваться етіп соларды оқи бастадым. Олардың өмір түсін, түсу тәсілін содан мен 39 жыл осымен бірге көкшай ішем. Соның пайдасы қазір енді біздің совет үкіметімізде денсаулыққа деген шылай мына уағыздар, мына интернет сияқты ештеңе жоқ болатын. Сол кезде мен сол кезде-ақ жаңағы оқып осыны не қылдым. Қазір пайдасын көріп отырмыз. Осы 70-ге келіп қалғанымызда содан шығар 60-қа келгенше джогингпен шұғылдандым. Джогинг деген ақырын жүгіру. Ол сол ал 60-тан кейін бір уже қинала бастадым жүгіру, ауырлау. Қазір күніне 1 сағат жүрем. Ол әдет күнделік жазам. Күнделікті де 39 жыл бойы жазып келе жатырмын. Осымен бірге басталған, осымен күнде мен қанша жүгіргенім, қанша упражнение жасағаным, қандай жұмыстар істегенім, жаңағы малинада болсын, басқада болсын, соның бәрін жаңағы не қылған екен. Қазір мен 70-ге келіп қалдым, сол журналда ашып көріп өзімнің жазған күнделігімді, жіберген қателіктерімді, жетістіктерімді оқып сондай марқаям. Балаларым да соларды істеді де, бірақ кейін қазіргі балалар шыдамсыз ба, тастап кетті. Әйтпесе Кемел, Жамбыл, Еркебұлан деген үш ұлым бар, үшеуі де мен сияқты жазған, ана менен көріп қызығып. Кейін олар тастады, білмеймін неге екенін, енді заманның бәрі интернетте бәрі тұрғаннан кейін ба. Мысалы қарасақ өзбектер, мына дұңғандар, кәрістер, жапондар бәрі жерге жабысып қалған. Біздің жеріміз көп болғаннан кейін ба бағасыз болып тұр ғой деп ойлаймын. Сондықтан мен 1 метр квадрат дегенді ерекше бағалаймын. Бізде туалетке дейін 50 метр жерде туалет тұрады. Соған бара жатып келе жатқанда екі жағын тротуар қоямыз ғой енді. Сонда мысалы әрбір қазақтың үйінде екі жағын қарасаң іште көніп өсіп тұрған жоқ. Ал егер соның екі жағына любой жаңағы өсімдік болсын не екті, әр квадрат метр 1000-2000 береді. 25 сотықтан 1000 теңгеден алғанда 2 500 000. Егер 25 сотықтан жаңағы әркім өсіп шұғылданса, оны кемпір де қызығады, оған шал да қызығады, оған немере де қызығады. Бұл деген үлкен тәрбие балаларға, басқа ештеңке де емес.